Ассалаумағалейкум, ағайын! Мен сіздерге бүгін Bluetooth наушник жайлы көрсеткім келеді. Беспроводной наушник дейді, Bluetooth мынандай. Бұл құлаққа тағылатын Bluetooth наушник, үлкен. Мен сіздерге көрсетейін. Бұл коробкада қызыл деп тұр, red деген, red деген қызыл, іші қызыл цвет болады. Значит, наушник, Bluetooth наушник. Мынандай өзі үлкен Bluetooth наушник, сіздерге арналған. Өзі ішіне қисайтып, кішкентай көрінгенмен, үлкен болады. Орнына келеді, артқа қарай тақсаңыз болды. Ол жердің ішінде AUX жүреді, кішкентай, бір нәрсеге жалғасаңыз болады AUX-ты. Зарядкасы бар, зарядкасы Самсунгтың зарядкасы, обычный, соған зарядтап қойсаңыз болады бұны. Бұның шыдамдылық мерзімі 30 сағатқа дейін шыдайды. Бұл мынау құлақта тыңдап, батарейкасы 30 сағат. Ал зарядтап қойсаңыз и бір 3 сағаттың ішінде полный зарядка алады ғой, 4 сағат, 3 сағат полный зарядка алады. Шыдамдылық мерзімі 30 сағат. И дауысы, бас дейді ғой былай айтқанда, буфер, сол жақсы шығады. Бұны тағып алған кезде былай тағасыз да, сіздер тауға жүгірсеңіздер, спортпен заниматься, өте ыңғайлы. Құлаққа тығып аласыз да, сізге әсер береді, ары қарай жүгіргіңізге духыңызды ашады ғой былай айтқанда, қазақша. Осындай жақсы зат екен өзі. Қосатын жердің аяғында қызыл кнопка, қоссаңыз болады. И осыны өшірген кезде тағы осыны қосасыз. Егер сіз соткаңыз болмай, қалтаңызда үйге ұстап кетсеңіз, флешка салып қойсаңыз болады. Флешканы мына жаққа саласыз, флешканы салып қоясыз да, осы арқылы, флешка арқылы музыка тыңдайсыз. Ұнамай қалған музыкаңызды өзгертіп жіберсеңіз болады, келесі өлеңге ауыстыратын, музыканы ауыстыратын жерлері бар. Осылай тағып аласыз да, жүгіресіз тауға, өте ыңғайлы, жақсы екен. Сіздермен болған Бекзат. Видеоға комментарий қалдырып қойыңыздар, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода көріскенше, достар!